Қайырлы күн, құрметті достар, көрермендер. Бүгін сіздерге мен жаңа кредиттік историяны ЕГОВтан қалай алу керек, соны көрсетейін деп жатырмын. Ең бірінші өздеріңіздің ЭЦП кілттеріңіз арқылы ЕГОВ сайтына кіресіздер. Парольдарыңызды барлығын дұрыстап жазып, ЕГОВ сайтына кіріп аласыздар. Содан кейін барып қандай батырманы басу керек, не істеу керек, қазір мен сіздерге таныстырайын деп отырмын. Осылай жаңа ЕГОВқа кіресіздер, дәл мен сияқты. Мен көрсеткендей. Одан кейін осы жерде кеден және салықтар деген бөлім бар. Соған басасыздар. Сол кезде мынандай қызметтер шығатын болады. Мен қазақ тіліне әдейі қойып қойдым. Сол қызметтердің ішінде экономика және қаржы деген бөлімді басасыздар. Экономика және қаржы деген бөлімде міне несие тарихындағы ақпаратты дербес несие есебін алу деген болады екен. Міне осы жерде онлайн сұрау дегенді табасыздар. Онлайн алу дегенді басқаннан кейін сіздерде көп загрузка болуы мүмкін, кейде тез шығуы мүмкін. Соң келісемін батырмасын басасыздар. Осы жерде данныйларыңызды тексеріп аласыздар. Егер де барлығы дұрыс болса, ары қарай кетесіздер. Бір жерінде жаңа телефондарыңыз дұрыс емес жазылмай қалса, жөндеп жібересіздер телефондарыңызды. Тексеріп алыңыздар данныйларыңызды. Өйткені телефондарыңызға SMS келуі мүмкін. Одан кейін қол қоюға өту, яғни ЭЦП арқылы қол қою, ол ЭЦП арқылы, иә. Сол ЭЦП керек болады. Қол қоюға өту батырмасын басқаннан кейін ақпарат тасымалдағыш дегенді баса салу керек. Ортадағы флешка тұрады ғой. Соны басқаннан кейін қазір осылай загрузка болып қалады арасында. Себебі бұл ақпаратты алу оңай емес. Міне осы жерде жаңағы өздеріңіздің кілттеріңіз тұрса, соны таңдай саласыздар. Тұрмаса, осылай папкаға кіріп, қай папкаде кілттеріңіз, сол жерден тауып, жаңағы бағана ең бірінші аут деп тұрғанды таңдадық қой, кірген кезде, иә, ЭЦП-ға кірген кезде жалпы ЕГОВқа аутты таңдаймыз, ал басқа жаңағы ЭЦП-ға қол қою кезінде RSA деп тұрған ағылшынша, соны таңдаймыз. Сосын парольдарыңызды жазып, подписать деген батырманы басасыздар. Содан тағы да осылай өтінеміз, күте тұрыңыз деп шығу мүмкін, кішкене күте тұрасыздар. Ең соңғы қадамда жаңағы сіздерге обновить статус деп шығушы еді ғой, тура солай шыға беретін болады. Кейбіреуіне тез жауап беру мүмкін, кейбір кезде ұзақ болып кетуі мүмкін, тіпті жарты күнді де алуы мүмкін. Ол енді өздерінің жауап бергендеріне, базаның істеуіне байланысты. Содан кейін мәртебесін жаңарту деп осы жерде баса бересіздер. Егер нетпесе, обновить батырмасын басасыздар. Міне осылай шығатын болады. Сосын мәртебесін жаңарту деп отырасыздар қайта-қайта. Көп ойланады, әрине, біраз уақыттарыңызды алады. Себебі ондай жаңағы кредиттік история кейбіреуінде көп болуы мүмкін, кейбіреуінде мүлдем жоқ, кейбіреуінде аз болуы мүмкін. Енді қазір жоқ адам жоқ шығар. Міне осылай обновить батырмасын басу арқылы қайта-қайта менде мысалға өте ұзақ болып кетті. Сосын сұраныс өңделуде деп шығатын болады. Қайтадан мәртебесін жаңарту деп отырасыздар. Жаңарту дегеннен кейін сіздер егер де біраз уақыттан қайта көру үшін личный кабинет, жеке кабинеттеріңізге кіріп, осы жерден көре аласыздар. Жаңағы кіріс деп тұрады, входящий сообщениялар келіп тұрады. Осы жерден көре аласыздар. Міне құрылды деп тұр, толтыру парағын күту деп тұр, соны ашасыздар қайтадан. Осы жерде енді төлемге өту деп тұрады. Себебі міндетті түрде белгілі бір сумманы төлеу керек. Мына QR-ды Халық банк арқылы QR-ды сканировать етіп төлеуге болады, немесе Халық банктың мынандай карточка номерлерін, данныйды жазып төлеуге болады. Данныйларыңызды дұрыстап толтырып, осы жерден төлесеңіздер болады. Осы жерге карточкаларыңыздың данныйын толтырып, отправить батырмасын басасыздар. Одан кейін подтверждение оплату деп тұрады. Осы жерде подтверждать ету керек оплатаңызды. Сообщение болып код келетін болады, пароль. Осы жерге енгізесіздер парольдарыңызды. Сосын отправить батырмасын басасыздар. Отправить батырмасын басқаннан кейін электронный чек келетін болады осындай. Сосын вернуться назад деп астында тұрады. Сол батырманы басасыздар. Вернуться назад дегеннен кейін жаңағы бағана бетке қайтадан ораламыз. Қазір кішкене интернет загрузка болып тұр.
міне бағанағы бетке қадам 5 деп тұрады ғой, соған ораламыз. Сосын мәртебені жаңарту деп қайта-қайта баса беретін боламыз, пока біздің нәтижеміз шыққанша. Мәртебесін жаңарту деп қайта-қайта басып отырасыздар. Нәтижесі шыққаннан кейін оны міндетті түрде скачать етіп, содан кейін жіберетін жақтарыңызға жіберіп, немесе распечатка жасап алуға болады, шығарып алуға болады. Мәртебесін жаңарту деп отыра беру керек. Кішкене енді ұзағырақ уақыт алуы мүмкін. Кейбіреуіне тез жасалады, кейбіреуіне ұзақ. Сондықтан күтесіздер. Мәртебесін жаңарту деп отыру керек қайта-қайта. Енді бізде сұраныс өңделді. Мынаны бассаңыздар, бұл электронный чекті скачать етіп аласыздар бұл арқылы. Бұны ашатын болсаңыздар, мынандай электронный чектарыңыз шығады. Ал үстінде жаңа жасыл батырмамен тұр ғой. Қазір көрсетем. Жасыл батырмамен тұрған ол есепті ашу деген, ол сіздердің жаңағы есептеріңіз. Яғни кредиттік есептеріңіз болып табылады. Осы жерден есепті ашу батырмасын басып, өздеріңіздің кредиттік историяларыңызды скачать етіп аласыздар. Сосын оны компьютерға скачать етіп алуға болады. Бұрын бұл тегін болатын, бұл қызмет қазір жаңағы 400 теңге төлеу керек. Енді менде қазір мына жерде окошко ашуға болмайды деп шығып алды. Егер осылай шығатын болса, всегда разрешить дегенді басып қоясыздар да. Сосын қайтадан есепті ашу десеңіздер, енді ол бір 40-50 бет, 30-40 бет шығуы мүмкін. Кредитная история осындай бет шығады, даже 60 бет шығып кетті. Осыны скачать етіп, жіберетін жерлеріңізге жіберіп, осы жерден скачать етіп алуға болады. Міне осылай. Сосын WhatsApp-қа сала саласыздар. Видеоны көргендеріңізге рахмет. Міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар.